Ассаламу алейкум, қазақ елі. Бүгін 20 шілде. Біз бүгін мынау кислород Жамбыл облысы Тараз қаласында оттегімен қамтамасыз ету цехына келіп, сол осы жерде басшысы өзіңізді таныстырып өтіңіз. Менің атым Көбесова Мира Штапарбековна. Жеке кәсіпкер боламын. Біз жыл сайын поставщик товаропроизводитель болған соң, СТКЗ сертификат бар. Оттегі жасаймыз. Осы тендермен ұтып алдық. Биыл енді жылдың аяғына дейін. Сіз облысты қамтамасыз етіп отырсыз ғой? Таразды, Тараз қаласын және облысты. Қанша больница шамамен? Больница 45. Қазірге бесеуі оны ковид. Күніге қанша жібересіздер баллонды? Бұрын пандемияға дейін күніге 56 баллон болған. А қазірге 500-ден 600-ге дейін. 10 есе өсті? 10 есе өсті. Енді күніге ұлғайып бара жатыр, енді дайындалып отырмыз. Сол енді мен айтатын ең бірінші рахметім мына үлкен жұмыс жасап жатқан жігіттерге, волонтерлерге. Қазір мен көрсетіп өтейін, барлық көрсін. Міне машинелермен кепті, өздерінің машинелерімен. Иә, міне сөйтіп кеп, осы жерде тегін өздері жұмыс істеп жатыр. Өздері баллондарын тасып, салып беріп, сөйтіп жатыр ғой, иә? Иә, өздері бәрін, біз ақша береміз, біз тамақ береміз, бензин береміз. Кейбіреу жағдай жоқтар алады, но көбінесе алмайды. Біз Аллахтың разылығы үшін халқымызға, елімізге көмектесеміз. Мен мамам ауырып жатыр, мен ағам, мен інім бәрі ауырып жатыр. Біз көмек қолғап жасаймыз деп кеп жатыр. Енді біз бұндай жағдай болатынын білмедік қой, бізде онша дайындалмадық, осы бір аптаны жақсылап шыдап берді. Содан кейін ләз жоқтан біз әкімге Сапарбаев мырзаға кеше хат жаздық. Ол кісі дем арасында реагировать етіп кеше келді, бәрін өзінің көзімен көрді. Ұйымдастырып жатыр ғой, задание берді, иә? Уже ұйымдастырып қойды. Ол көптен көп рахмет. Мен өзім честно айтсам, орысша айтқанда я даже не ожидала такой моментальной реакции, моментальной помощи. Соны уже подчиненлар звондады әр районнан, жібереміз машинам. Мен айтым, қала маған қиын емес, қаланың өзім әйтеуір волонтерлер бар, сіз бар, біз бар, машинаны нанимать етеді, өзіміздің машинамыз бар ба, не жабам қаланы. А бірақ мына район ол өте үлкен жауапкершілік. Допустим, алдыңғы күні біз шуға жіберсек, машина сынып қалды жолда, түн арасында. Иә, ауыл жақта адам ауыруы мүмкін, әртүрлі жағдай болады ғой. Соны егер стабильно күніге мына районның бір машина келіп отырады десе, біз де тыныш, олар да тыныш. Дұрыс. Сол районды шешіп беремін деді әкім мырзамыз. Оған рахмет. Қазір енді біз уже заявка жіберіп жатырмыз, қай район қанша. Қордай допустим 25, луговое 30, мерке 40, анау қаратау бұрын 25 салып еді, қазір уже 50-ге 70-ге шығып кетті қаратаудың. Сол үкімет жағынан өте жақсы көмек болып жатыр. Бұл тендер бойынша біз ақшаның бәрін алып жатырмыз. Бұл тегін дүние емес, бірақ енді конечно бағасын біз ешқашан көтермейміз. Барлық жақта бағасы көтеріліп жатады. Мен белгіленген баға ғой, белгіленген баға. Оның ішіне доставкасы да кіреді, кислороды да кіреді. Оған біз ешқандай шатағымыз жоқ. Бізге тек қана сол машина жетіспеушілік болған. И грузчик жағынан, грузчик жағынан мен сұрап едім әкімді көмектесінші деп. Ал енді кешіріңіз, солдат беремін деді. Солдат беремін деді. Кешіріңіз, мына жерде енді күніге қарап отырмын, 30-дан көп адамдар жүр ғой енді. Бұл енді иә, сосын мынау сіздің мына цехтің жаңағына мощность дейді ғой, былайша айтқанда. Енді минутына қанша баллон толтырасыздар? Минутына бір баллон толтырамыз. Ол жақта бірден 5 баллон толтырасыз? Бірден, иә, 5 баллон. Оны қазір барып көрсеңіз де болады. Сағатына сонда 300 баллон ғой да? Сағатына 300, ну 250, потому что мейлі ғой, 200 болса да сіздер сонда мысалы бір суткаға сізге кететін баллон мысалы 500-600 баллон кетеді ары кетсе, иә? Оны жауып тұрамыз. Иә, ол 3 сағаттық жұмыс екен ғой былай қараса да, негізі цехқа. Ал енді цех мынау енді сынып қалса, бұзылып қалса аппаратура? Бізде өзіміздің коллегамыз бар, Ногай деген, ТУ Оксиген. Онымен біздің келісім шартымыз бар. Ол жетпесе бізге баллон береді. Біз үлгереме бара жатсақ, тура сонда установка бар, кислородын апарып береміз, бізге качать етіп береді. Ол да ешқандай ақшасыз, ешқандай пайдасыз, чисто міні волонтер болып істеп жатыр. Оған да мың да бір рахмет. Қазфосфат бізді құтқарып жатыр, ешқашан бізге отказ беріп жатқан жоқ. Оларға допустим қымбатырақ сатуға болатын еді, а бірақ мына адамдарға көмектесемін деп кейде производствосын да тоқтатып қояды.
бізге беріп жатыр. Біз, естественно, рахмет, енді барлығын мен түсіндім. Сіздер енді мынау енді еңбектеріңіз жемісті болсын. Я Алла разы болсын деймін сіздерге. Рахмет. Мен балаларға өте үлкен рахмет айтқым келеді. Балашағалары аман-есен болып өссін. Ешкім ауырмасын. Мына індеттен тезірек бәріміз бірігіп құтылайық сіздерге. Аумин, айтқаныңыз келсін. Рахмет. Табыс тілеймін. Аман болыңыз. Қазір мен дастарханды көрсетейін мен. Қандай дастархан жайып отыр мына? Волонтерлардың өздері өз қаражаттарына мына осындай. Сіздер қай жақтан? Тараз болашақ жоғары медицина. Ага. Қыздарды да айтып кетіңізші. Бір ауыз өзіңіз таныстырып, қандай не істеп жатсыздар бұл жерде? Айтыңыздар, қайсыңыз? Біздің цех жетекшісі айта берді. Да, ал. Біз Тараз болашақ жоғары медициналық колледжінен келіп отырмыз, волонтер болып. Осы игі іске бізде атсалсақ деп, ешнәрседен қалмайық деп. Өзіміз осы бір айға азық түліктерін барлығын алып, күнделікті өзіміздің оқытушыларымыз, барлығымыз. Түсіріп беріп отырсыздар ғой волонтерлерді? Өзімізден 14-ші июльден, 14-ші июльден 14-ші августқа дейін бір ай. Рахмет сіздерге. Алла. Екі-екіден келіп. Күнде екі-екіден келесіздер ғой, да? Үйсті тамағын істеп, сіріп, бәрін. Тамақтың бәрлігі, продуктың бәрі өзі осы колледжден. Рахмет, Алла разы болсын. Міне. Көрсетейік, қандай тамақтар. Міне, сіріп жазып. Осындай дастархан жайып беріп отыр. Міне. Сусындары, жемістері, міне, қауын-қарбыз келген. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Руслан. Моя фамилия Тимирбаев. Я являюсь, ну как здесь, общественным волонтером. Ни клуб, ни интерес. Я представляю нашу область, наш город Тараз замечательный. Какой союз у вас, да, вы общественный, да? Союз рыбаков-охотников. Тарас Фишинг Клаб у нас есть. Сколько у вас человек, это включает там членов? Если бы не ограничение WhatsApp, у нас было бы и 1000, и 2000, и 5000. Ну, так как ограничение WhatsApp 257 человек, у нас 254. По области, да? Да, по области. Ага. А здесь сколько, что вы делаете? Ну, мы откликнулись на призыв помочь при разгрузке, при погрузке, при разгрузке кислородных баллонов. Разгрузка баллонов, да? Да, кислородных баллонов для наших больниц по области, по городу. Ну вот мы все здесь откликнулись на клич. Сколько у вас человек здесь работает? Ну, как бы сказать, это не работа, но она не... Ну помогайте же, ну да. Точную цифру назвать, это очень сложно. Но каждый день меняйтесь, да? Да, люди приходят, уходят. По 10, по 20 приходят, в 30, ну, больше, да? Человек 100 это как минимум. Да? В день можно насчитать, человек 150-200, они приходят. Друг друга заменяют, они, да? Да, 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 абсолютно. Ага. И какова здесь обстановка вообще? Ну, обстановка. Другими там, другие же тоже здесь ходят, волонтеры. Ну, здесь все с радостью помогают, потому что у всех у нас есть родственники, которые лежат в больнице, болеют. У меня у самого Кио была сейчас лежит в больнице. Огромнейшее ему здоровье. Ну, мы ради своих родных здесь, ради своих близких, ради своего соседа, ради своего... Ну, всех, кого мы знаем, чтобы... Беда у нас общая. Беда у нас общая, да. Только мы вместе можем преодолеть. Только так. Спасибо, рахмет. Нет.